Мәжіліс сайлауына биылғы республикалық бюджетте қаражат жоқ. Бұл туралы үкімет қабырғасында қаржы министр айтты. Ерұлан Жамабаев науқанға қаржы қажет болса, бюджет наурызда қайта қаралатынын жеткізді. Егер орталық сайлау комиссиясынан тапсырыс болса, онда шұғыл түрде үкімет резервінен бөлінуі мүмкін. Республикалық бюджетте биылға қаражат жоқ сайлауға. Біз егер нақтылау кезінде керек болса, оны қарастырамыз. Бірақ енді бәрі өткізу керек болса, біз енді қаражат бөлеміз оны.